Бәріне сәлем, бүгін бізде команда жеңген адам AirPods ұтады. Яшын AirPods. Люкспен 20 мың теңгелік алдым. Жоқ, жоқ, жоқ. The Bluetooth device is connected successfully. Бүгін еще бізде вратарь Зауыр емес, муляж вратарь емес, кәдімгідей профессиональный жақсы вратарь болады. Сұлтан Абдукарим. Это мой район, район железных зон. Өмірі бір ақ уға теремін, ол ближняға. Зауырға постоянно кіріп кетеді ғой. Маған кіреді. Маған да кіреді екен ближний. Ол кеппей қойды дальше. Кішігірім спойлер жасайын. Амбал бүгінгі челленджден кейін. Зачем? Зачем басқа угол етеді? Каналының спонсоры Олимбет букмекерлік кеңсесі. Оларда өздерінің Олимбет Play атты YouTube каналдары бар. Ол жерде күнделікті қызықты контент шығады және де біз де қалмай өзіміздің челлендждарымызды түсіреміз. Ең соңғы челлендждардың бірі өте қымбат кроссовкиға болды. Егер де көргілеріңіз келсе, міндетті түрде астындағы сілтемеге басыңыздар және де лайк пен комментарийді ұмытпаңыздар. Өйткені алдыда басқа да шығарылымдарды түсіретін боламыз. Давай, давай, Аза. Хорошо сделано, но не залетело. Все, Анс вообще соқпайсың деп один. Никогда соқпаған адам оң шотты. Ой. Аза, Азамен бірде бір. Как раз екеуінің ұйқы қанбаған, әне жүр ғой. Бір сағат бұрын тұрды да сразу футбольный поле. Давай, Тима, ой. Ой-ой-ой. Молодец. Ең нормальный удар. Тима, сенің точкаңнан. Эй, на камеру не играй! Вот вратарь сразу уже отличился. Салам алейкум. Вратарь уже отличился, молодец. По идее, мен қорқып едім, негізі вратарь Мадишканың досы да. Сол үшін кішкене әдейі, может быть, пропускать ете ма деп. Счет 1-0. Тоқтай тұр, мен ана поляға өтіп күте тұрайын сен добыңды. Он уголға спокойно тебемін, короче. Ең жақын нүктені тауып алып таңдап алды ғой. Қанша нүкте бар, соның ең жақын. Хорош. Сен пенальтидің точкасына қойып ұрсай тағы. Естіліп атқан жоқсыздар сендер, естіліп атқан жоқсыздар. Ой, ой, болды. Осы енді алдағы 10 выпускқа кетеді осы сөзі. Раз в год я палка стрелять не могу. Эй, соңғы таңдадық там, соңғы таңдадық. Не болып кетті жігіттер, не болып кетті? Ей, Дауыр 2 гол, 3-2 жеңеміз. Удармен тебе салып просто. Болмайды, бір удармен алды тебе салып. Е, доп айналған да жоқ қой, доп просто жүрді. Саған айтшы, бүйтіп еске тігіп еді, алып кетті қой. Иә, иә, әшейін. Ана витринада алайын деп жатқан кезде біреу алып кетеді ғой, иә, деп қоясың ғой. Вратарь готов, зрители готовы. Крыш, Мако! Ош. Қоям футбол. Қою үшін бірінші басу керек па? Екінші раунд бізде выход 1-1 друг против друга. Оны рандомно шешетін боламыз қазір. 3, Мако қарсы. 1, 1, Тима. Давай. Қашан ба, қашан ба? 4, Азаға қарсы. Ана өтірік айтсаған сияқты. 4 мынау өзі болса да. Қатты порядке ғой. Мако. Мако, Мако, давай. Into the path of Cristiano Ronaldo. Ronaldo turns into trouble. Brilliant footwork. Amazing goal for Cristiano Ronaldo. Сен соқпасаң, аңсаған всегда дерево деп айтасың. Сборныйда центр защитников. Мешок деп айтасың. Аңсаған алдап гол соқса 5 теңге жіберем. Иә. Алмаймын. Шанс болған жоқ қой, өтірік жүрдім. Не поледа ойнайтын жігітті чисто бар. Андай бар ғой, дым несі жоқ, ана техникасы жоқ, большой ғой. Өлә, өлә. Құры, құры. Екеуміз соң таң. Жоқ, көрініп тұр, кімде AirPods бар, уже нафиг керек емес. Теперь надо забить. Он не ударил, он погладил мяч, погладил. Жеге, үшінші раунд. У кого больше толстых в команде? Біз жеңдік. Мә, дала ыстық, мә, не болып жатыр, түсініп жатқан жоқпын. Бізде үшінші раунд, удары, два касания. Хорош! Молодец. Сен челленджіне келсең, бірінші боқ етеді. Не, он специально. Специально. 6-4. Осылай тоқтап үйренемін. Рэк, не читай, пожалуйста. Мадишканың досы екенін білем. Или қиын ба реально? Нет, серьезно, не этот, как расстрел с 16 метров. Обещай, что не поддаешься. Нет, нет, да? Я именно даже тоже пропустил. Тоже. Хорош, хорош, хорош. Охо, охо. Хорош. Өте жақсы. Макоға 5 қойдым. Молодец. Mono got put in a pack. He's dead. Goals got put in a pack. He's dead. Ой, молодец, братан. Тамаша, тамаша деп. Красавчик просто. Жақсы көремін Амбалды. Молодец. Амбал үшін лайк. Амбалдың осы фирменный подъемнан ближний девятка тебетін ударлар ғой. Туда же, туда же, туда же. Не выдумывай. Ол бір жақ емес қой, Амбал? Сюда эту дуру. Сен қалдың ба? 8-де 5 счет, екеуіңде соқсам да 8-де 6 болады. Жоқ, давайте екеуін соқсам. Ей, екеуін соқсам 8-де 8. Аяқ киімсіз тебемін, аяқ киімсіз. Давай ма? Екеуіңде соқсам. Сен аяқсыз тепсе одан сразу. Алишкаға 7 касание болса салмайды. Сосын пенальтиге дейін бұл кір. Жоқ, давай натуре пенальтиға дейін кірсін көрейік. Не деген в порядке. Жеңген Дәуреннің командасы өз араларынан пенальти арқылы жеңімпазды анықтайды. Амал ұтады, өйткені мен оны айтып жүрдім тактиканы қалай ұру керек екенін. Первый ближний, второй дальний. Орын сататындар жоқ па мына төре? Ансаған 10 мыңға орын сатасың ба? 10 мың. 10 мың беремін. Ансаған орын 10 мың теңгеге сатып алдым, болады ғой, ә? Сатқым келіп тұр. Кто больше, соған беремін, жеге. 10 мың, 11 мың бердім, все, давай, кет, болды. 15 мың? 15 мың? Сен ишаксың, ләқ болады екен, соталы. 15 мың қазір жібересің ба? Иә. Ей, мынау, иә, иә. Болды. Саттым 15 мыңға, не істемеймін бұны. Күшті екен. Бір менің қисық ударым 15 мың тұрады деп ойлаған жоқпын, мысал үшін. Эх, сосын, болды, жібер бауырым. Бүгін оятқаның бар, таксимен келгенің бар. Тепсей. Бізде Бізде финал. Бір левша, бір правша. Бір старший, бір самый младший. Амбал чемпион. Болды. Жеңімпаз Амбал, достойно, молодец. AirPods міне, AirPods. Оригинал ғой. Оригинал барлығы. Оригинал. Unpacking емес. А, анау оригинал, иә, оригинал. Неге деймін ба? Ей, құтты болсын. Молодец. SD бермеген AirPods'ты мен беріп отырмын. Это было сильно, сильно. Ризасың ба? Бәріне рахмет. Каналға жазыңыздар, лайк басыңыздар және келесі шығарылымдарды күтіңіздер.